кашфул джин. Хатфул джин. Жин ұстау. Қазақша айтқанда бізге жалпы сөзде жын ұстау тәсілі. То есть біз сондай бір аяттарды Құраннан оқимыз. Адамның ішінде болса жын, мысалы біз диагностика жасаймыз. Жын қай жерінде отыр? Мысалы бір аят оқимыз, Алла Тағала бізбен жұмыс істейтін тағы бір адам бар. Менімен істейді. Соған Алла Тағала былай айтқанда пердені ашады, көрсетеді. Денесінің қай жерінде отыр. Кейде сондай отырып денесінде не істеп жатқанын Алла Тағала бізге көрсетеді. Мысалы біздігі көрінбейтін әлемде бұл бағанада айтқандай, мысалы бір әйелдердің сондай отырады, мысалы по-женскому отырып, сондай олардың сиқырда, сондай колдовствоның себебінен сондай бір жіптары бар, біздің көзімізге көрінбейді. Сол жіппен бұлар байлайды органды. Соны тартқанда со временем ақырын ана жерде қан жүру тоқтайды. Тем самым появляется в дальнейшем сол жерде опухоль. Бағанағы онкология 90% солардың жұмыстары. Эпилепсия, бағанағы инсульт, инфаркт, рак, опухоль, бағанағы миома, киста. Содан кейін көп түрлері бар. Мысалы, ол басқа да адамға әсер етеді. То есть оларға, адамның ішінде отырғанда жындар, оларға уақыт берсе, берген сайын олар соншама адамның ішіне нұқсан береді. Мысалы, кейбір адамдар ойлайды, менің ішімде болса, мен әлгі неадекватный поведение болса, сондай мен ол адамда бар екен деп ойлайды. Ондай емес. Ол уже крайний момент ол. Ол бірінші, олар адамның органдарына отырады да, ақырын әрбір органды бұзуын, құртуын әрекетін бастайды. То есть провоцировать етеді организмді бағанағы әртүрлі ауруға. Мысалы, бір әйел болған, бір әйел келген сондай, оның үйіне кірсе, үйінде талып қалады, қан жүрмейді денесінде. Барып тексеріп бәріне қылады, то есть МРТ, медицинаға қандай не бар. Жүгінеді. То есть ешнәрсе көрінбейді. Вроде бәрі жақсы, қан жағынан, анализ бәрі жақсы. Но адам үйіне кіреді, үйінде жаман болады. Сөйтіп бізді үйіне апарады, біз көрдік, оқып, Алла Тағаланың қалауымен альхамда бізге Алла Тағала көрсетіп барып үйде не болып жатқан. Үйіне сондай сиқыр салған, үйінде кемісінде 4,5 мыңнан артық асық жын болған. Қазір адамдар көбісі білмейді ғой, кезінде барып қойған ана нелерге, әртүрлі нелерге барып. Жаман жерлер.